Армыс қадырмен дағайын. Жетсу арнасының эфирінде полиция қызметі бағдарламасы. Жедел басқару орталығынан хабарды жүргізіп тұрған Ернар Сайделдин. Бүгінгі бағдарлама бұрынғылардан ерекшелеу болып отыр. Өйткені біз бұны толығымен мерекелік датаға арнауды жөн көрдік. Кеше ғана Қазақстан Республикасының полициясы өзінің 25 жылдық мерейтойын атап өтті. Бұл айтулы оқиғаны жетісулық тәртіп сақшылары да бірқатар танымды да тағылымды іс-шаралармен өрнектеді. Есте қаларлық мерекеден арнайы репортажды тамашалаңыздар. Қазақстандық полиция мерейтойының қарсаңында Алматы облысына көршілес жатқан Қытайдың Іле Қазақ автономиялық округінен арнайы делегация келді. Екі елдің тәртіп сақшыларының арасында біраздан бері достық қарым-қатынас орнатылған болады. Келісілген жоспар бойынша бірінші болып делегация мүшелері Қорғас халықаралық шекаралас ынтымақтастық орталығы жұмысымен танысып өтті. Бүгінгі күні Қорғас аймағы әлемдік өлшеммен алғанда қомақты инвестициялық жобалар іске асырылып жатқан арнайы шекаралық территория. Күн сайын бұл жерге келуші қонақтар саны да артып жатыр. Тек былтырғы жылдың ішінде аталмыш аймаққа 5 миллионнан астам адам ат басын тіреген екен. Халық көп шоғырланған бұл орталықтың қоғамдық қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін арнайы полиция бөлімі құрылған болады. Бүгін оның жалпы саны 72 қызметкерге жетіп отыр. Былтыр ғана жаңадан есігін ашқан полиция ғимаратының тыныс-тіршілігімен танысқан қытайлық әріптестер қарастырылған барлық жағдайларға тәнті болды. Арнайы жертөледе жабдықталған оқу-жаттығу залын тамашалаған екі ел полицейлерінің пікіріне жүгінсек, бұндай қауіпсіздік шаралар бүгінгі заман талаптарынан туындап отырған дүние. Вот если вы там построите, как раз вот такой же отдел. Егер сіздерде Қорғаста дәл осындай бөлімше салсаңыздар, біз екі ел арасындағы бір келісімге келіп жұмыс істейтін едік. Яғни тәжірибе алмасып, біліктілігімізді де арттырамыз. Қорғас шығыс аймақтық қақпасы үлкен жоба ғой. Сондықтан да бір-бірімізбен ақпарат алмасып жұмыс істеуге жеңіл болар еді. Келесі кезекте делегация мүшелері арнайы бағытпен Қапшағайға жеткізілді. Олардың назарына заман талаптарына сәйкес жабдықталған әскери әдістемелік дайындық орталығының жұмыс кестесі ұсынылды. Бұл оқу-жаттығу орталығы да былтыр ғана іске қосылған болатын. Қалқан, Бүркіт, Сұңқар, Арыстан, Арлан арнайы жасақтары кәсіби мүмкіндіктерін шыңдайтын мектепте жаңа технологиялық тәсілдер іске асырылып, жаңа бағытта жұмыс жасайтын тәртіп сақшылары дайындалуда. Бүгін біздің оқу орталыққа Қытай делегация келді. Оларға біздің оқу орталығының мүмкіндігін көрсеттік, қандай бар. Бұның ашылуы 2016 жылы 28 сәуір күні біздің Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен ашылу рәсімі болған. Сол қазір біз осы оқу орталығында біздің жауынгерлерімізді дайындықты өткіземіз. Азаматтардың конституциялық құқығы мен бостандығын қорғау басты міндетіміз. Халық сенімі ішкі істер органдарының жұмысын жетілдіруді міндеттейді. Біз еліміздің құқықтық тәртібін қамтамасыз етеміз. Қазақстан полициясы әрдайым сапта. Келесі күні қытайлық делегация мерейтойлық негізгі шаралардың куәгері болды. Танатысы мен ішкі істер департаментінің арнайы платысында салтанат шеруге қатысу үшін тәртіп сақшылары сап түзеді. 25 жылдық мерейтойға орайластырылып, департамент ғимараты жанында орналасқан даңқ обелискінде мәңгілік от жағылды. Ел тыныштығы үшін өз өмірін құрбан еткен полицейлер ерлігін өшпес символ ретінде жағылған отты көрген өскелең ұрпақ ағаларының ерлігін ұмытпаса анық. Обелиске гүл шоқтарын қою рәсімі тағы бір жағымды оқиғамен жалғасты. Құқық қорғау саласына саналы ғұмырын арнаған Ұлы Отан соғысында жауынгерлік ерлігімен ерекшеленген милиция генералы Әбдіқадыр Болсамбековтың бюсті департамент музейінің алдына қойылды. Осыдан бір ай бұрын музейге ол кісінің есімі берілген болатын және жауынгер атамыз жайындағы негізгі материалдан арнайы экспозиция дайындалған. Сонымен қатар осы күні облыстық департамент қасынан қосымша әкімшілік ғимарат ашылып, енді онда мемлекеттік тіл және ақпарат бөлімімен қатар басқа да құрылымдар жайғасатын болады. 25 лет. Это, во-первых, немало.
Ну и в то же время небольшой срок. Шири хазыр бір қарағанда аз көрінет, алайда еліміздің полиция қызметіндегі атқарылған жұмыс көлеміне қарасақ, біраз уақыт өткені сөзсіз. 25 жылда облыстық ішкі істер департаменті үлкен нәтижелерге жетті. Қазіргі кадрларымыз, заманауи техникаларымыз алдыңғы қатарлы елдерден еш кем емес. Заңнамалық базаларда оңтайлы өзгерістермен толығып жатыр. Жалпы алғанда өңірдегі полицейлердің жұмысы тұрақты әрі заман талабына сай. Салтанатқа реңгіргізген тағы бір шара жас полицейлердің ант қабылдау рәсімі болды. Таңдап алған кәсібіне адал болатыны жөнінде жалынды сөз берген жас толқын рәсімге жиналғандардың алдынан салтанатпен сап түзеп жүріп өтті. Мерекелік күнде салтанатты шаралармен қатар жұмыс барысында маңызды зор ресми кездесулерді ұйымдастырылды. Талдықорғанға арнайы ат басын тіреген қытайлық полицейлер облыс әкімінің орынбасары Ләззат Тұрлашевпен де кездесті. Онда көршілес жатқан екі елдің құқық қорғау саласына орнатылған ынтымақтастық тілге тиек етілді. Жоспарлар да талқыланды. Сый-сияпат көрсету дәстүрлері де ұмыт болмады. Ал қоғамдық қауіпсіздік жолында екі ел арасында атқарылған істер жөніндегі татымды әңгіме тілдер сарайында арнайы ұйымдастырылған келіссөзде талқыға салынып, олар бойынша нақты шаралар белгіленген. Талқыға түскен негізгі тақырып трансұлттық құқық бұзушылық және қылмыстық әрекеттер жайында болды. Сонымен қатар екі елге ортақ мақсат Қорғас халықаралық ынтымақтастық орталығында қауіпсіздік шараларын нығайтып, келушілерге қолайлы жағдай жасау. Заңсыз миграция мен терроризмнің алдын алу шараларын күшейтуде бүгінгі заман талаптарынан туындап отырған ортақ мәселе. Кеше шекарадан өткеннен бері бұл өлкенің табиғатына тамсанумен келем. Дамуға бет алған өңір екен анық байқалады. Ал қазақ әріптестерімізден үйренерімізде оларға үйретер тұстарымыз да көп. Сондықтан ынтымақтастық шеңберінде тығыз қарым-қатынас орнатып, қауіпсіздік мәселесіндегі қиындықтарды ақылдаса шешкеніміз жөн. Кездесулер мен келіссөздерден соң тәртіп сақшылары аспан асты елінен келген әріптестерін жедел басқару орталығының жұмысымен таныстырды. Өздеріңізге мәлім, бұл мекеме былтыр ғана реконструкциядан өтіп, жаңадан жабдықталған. Жетісулық полицейлердің мақтанышына айналған кинологиялық орталықты да аралап шыққан шетелдіктер қазақстандық әріптестерінің біршама жетістіктеріне куә болды. Бұл игі бастамалар жергілікті билік күшімен іске асырылып жатқан жөнінде де хабардар етілді. Қонақтар экскурсиядан алған әсерлерімен өзара бөлісіп те жатты. Салтанаттың негізгі шарасы түстен кейін жастар спорт сарайында өтті. Оған тәртіп сақшыларымен қатар қала тұрғындары мен өңір-өңірлерден келген қонақтар қатысты. Республикамыздың басты ұраны гимнінен басталған жиынның алғыс сөзін Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев алып, Қазақстан полициясының қоғам қауіпсіздігі күзетіндегі рөлі мен орны жайында жақсы пікірлер айтты. Сонымен қатар бұл салаға жергілікті бюджет тарапынан бөлініп жатқан қомақты қаражат және материалдық көмек туралы мәлімет берді. Тек биылдың өзінде осы сала қажеттілігіне 12 миллиард теңге қарастырылып отырған көрінеді. Оның бір бөлігі, яғни 50% игеріліп те үлгерген. Жуырда ғана алынған 50 судай жаңа автокөлік ендігі кезекте аудан қалаларға таратылып, полиция қызметкерлерінің керегіне жұмсалмақ. Арасында тіпті ерекше жабдықталған машиналар бар. Жедел басқару орталығымен тікелей байланыста тұратын бейне қондырғылар орналастырылған автокөліктің әрине қоғамдық қауіпсіздік шараларына берер көмегі айтарлықтай. Келесі сөз Жетісу жерінің бас полицейі генерал-майор Мұрат Ұрымхановқа берілді. Ол өз кезегінде облыс полицейлерінің атынан облыс басшылығына алғыс айтып, Ләззат Тұрлашевтің омырауына мерейтойлық медаль тақты. Бұл шарада марапат ретінде тек қана мерейтойлық медаль ғана болған жоқ. Ерен еңбегімен ерекшеленген бірқатар тәртіп сақшыларына арнайы мадақтау жасалынып, жиналған қауымның есіне мәңгілік сақталатын сәттер көп болды. Мен осы ішкі істер органында жұмыс істеп жатқаныма 8 ай болды. Міне бүгін бірінші атағым, лауазым лейтенант атағын алып отырмын. Өте қуаныштымын. Осы күн мен үшін тарихта қалады. Өзім таңдаған жұмысым бұдан әрі де жоғарыға өрлеп, халыққа қызмет ету істеймін деген арманым бар. Осы мейрамда бүгінгі күні мен үшін ерекше қуаныш хабар келіп жатыр. Бүгін екі бөлмелі пәтерге ие болып, біздің басшылықтың қолынан пәтерімнің кілтін алдым. Оған қоса еңбегіміздің
бағаланғаны Қазақстан Республикасы полициясының 25 жылдығы медалімен марапатталдым. Арнайы марапат департамент бастығына да бұйырды. Қырғызстанның ішкі істер министрінің атынан Мұрат Ұрымхановқа арнайы медаль табысталды. Салтанаттың кульминациясы ретінде жетісулық тәртіп сақшылары сап түсіп, шерумен жүріп өтті. Мерекелік сый ретінде табысталған жаңа көліктерде салтанат шеруге сән кіргізу үшін құрмет айналымын жасады. Полиция мамандығын ұлықтаған ұлы мереке үлкен концерттік бағдарламамен аяқталды. Өнерден шашу шашқан артистердің ішінде әлемге танымал әншілер де болды. Бүгінгі күннің батырлары. Жангештілік, қажырлық пен батылдық оларға тән. Еш қиындық, тіпті қылмыскердің қаруы да полицияға кедергі бола алмайды. Полиция қызметкерлері ерлікті атақ үшін жасамайды. Өзге үшін өмірін қию, олар үшін қызмет борышы. Қайрат Жұмабеков балалар отырған автобуста көлік апатынан аман алып қалды. Ғазиз Байтасов террористтің жарылғыш снарядын өз денесімен жауып қалды. Аян Ғалиев өз өмірін құрбан етіп террористті қолға түсірді. Бұл өзгенің өмірін құтқарған батырлардың соңғысы емес. Жалпы мерейтойлық шаралар жыл бойы Жетісудың өзге де өлкелерінде көптеп ұйымдастырылып келеді. Осы күндері де мерекелік шаралар барлық аудандық және қалалық бөлімдерде де дүркіреп өткізілді. Кәсіби мерекені ұлықтаған тағылымды шара Ескелді ауданында да деңгейлі түрде ұйымдастырылды. Онда қызмет барысында қаза тапқан әріптестеріне арналған обелиск ашылды. Көпшілік шараға аудан жұртшылығы жиналып, ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Үнсіздік жарияланып, қоғамдық қауіпсіздік майданында қаза тапқан боздақтар еске алынды. Мерекелік басқосу жарасымды жалғасын мәдениет сарайында тапты. Онда марапаттау рәсімі жүргізіліп, концерттік бағдарлама ұсынылды. Айта кететін болсақ, аталмыш аудандық полиция бөлімі 1970 жылдары құрылып, бүгін бұл мекемеде 90-ға жуық тәртіп сақшылары қызмет атқарады. Қанша қауіп-қатер кездессе де, қанша қиыншылықтар кездессе де, полиция қызметкерлері жасқанбай қарсы алып, әрқашанда биік шыңдардан, жеңіс тұғырынан көтерілулеріне тілектеспін. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің 25 жылдығы құтты болсын. Барлығына қызметкерлеріне сәттілік тілеймін. Талдықорған қаласында мерейтой иелеріне арнайы құрмет оқушылар сарайында көрсетілді. Тәртіп сақшыларының қажырлы еңбегі мен кәсіби болмысы жайында сөз сөйлеген қала әкімінің орынбасары Асқар Татубаев тұрғындар атынан оларға алғыс айтып, сәлемін жеткізді. Сіздер бейбіт заманда да қауіп пен қатерге жақын жүретін кәсіпті таңдадыңыздар. Осы күрделі жолда өздеріңізге тілейтінім амандық пен адалдық деп ағынан жарылған қала басшысы 20 тәртіп сақшыларына марапат көрсетті. 34 полиция қызметкері арнайы алғысқа ие болды. Мерекеге орай бірқатар полицейлердің қызметтік шендері де өсті. Бұл біз осы үлкен мерекеге үлкен бір жақсы нәтижемен келдік деп есептеймін. Бүгінгі күні Талдықорған қалалық ішкі істер басқармасының жеке құрамы жасты болса да өздерінің болашақта білікті маман болатынына, жақсы кәсіби деңгейлердің жоғары болатынына өздерінің іс-қимылдарын білдіруде. Сондықтан да мына осы үлкен мерекеге арнап осы жеке құрамға және жалпы полиция қызметкерлеріне зор денсаулық, кәсіби деңгейлерін артып осы ертең Қазақстан халқына адал да қызмет етулеріне мен тілектеспін. Осымен кезекті хабарымыз тәмам. Полиция қызметкерлерін тағы бір мәрте кәсіби мерекелерімен құттықтаймыз. Қоғам қауіпсіздігі жолында атқарып жатқан игі істеріңізге сәттілік тілейміз. Құт береке бірлікте демекші, еліміз аман, заманымыз тыныш болсын. Тек жағымыз жаналықтың жетегінде жүрейік ағайын. Аман сау болыңыздар.